Областағы елді мекендерде электр қуаты бойынша мәселе жоқ, жарық толық берілді. Энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Бақыт Ілиясовтың айтуынша, қазір орталықта 7 қазандық істеп тұр. Жарық кеше кешкі 10-ға дейін берілді. Естеріңізге салайық, 1 қарашада 3 бірдей қазандық істен шыққан болатын. Салдарынан областың 145 елді мекені жарықтан ажыратылды. Қазір турбоагрегаттардың істен шығу себебі анықталатын болады. Содан кейін осындай ақау қайталанбас үшін тиісті шаралар қолға алынады.